кеше мынаны чөтіп дұрыс болмады, сонымен сәл қозғалттық былай қарташы, сүт жоғары қартай. Мына жаққа кәдімгі неде интернеттен көріп істедім, өйткені өзінің заводскойын мында тұратын ғой, мында жалғанатын. Яғни бұған кішкене темір қостым мен былай қартай. Где-то бір 10 сантиметрдей болды шығар. Осындай теміріне жалғадым, кусок темір жалғадым. Пружинаны былай тарта салдым. Алла қаласа алдағы уақытта мында заводской кронштейн жасап, мынандай пружинамен сервопривод дейді ғой, соны жасаймыз алла бұйырса. Ал мына пружина пока уақытша сол жігіттер. Енді мына қазір мына былай істегеннен қазір